Қазақтың салт-дәстүрі мен мәдениетін және ежелгі тарихын қайта жаңғыртуды көздейтін шараның биыл да өзіндік ерекшеліктері болды. 10 мыңнан аса фестивальді тамашалауға жиналған қонақтар кәсіби бүркітшілердің, шабандоздар мен көкпаршылардың, садақ атушылардың, қол күреске және ат үстінде тұрып жерден тиін алатын жігіттердің шеберлігіне куә болды. Шараға садақ атудан алғаш рет қатысып отырған Башқұртстаннан келген өнерпаздар қазақпен бауырлас, төбіміз бір болғаны мақтанамыз дейді. Мына қазақ барларына көп рахмет айтқымыз келе. Осы фестиваль жақсы өштірген сосын үшін біз бек шаттық, бек қуаныштымыз келгеніңізге. Мен бірінші рет қатынасам. Сол, рахмет. Халқымыз бір туған, қанымыз бір, тарихымыз бір, тіліміз бір. Хәм, осы мемлекетке келіп, осы жаққа келіп, бек шатпыз. Бірнеше күндік жауыннан кейін ауа райы да шайдай ашылып, ұйымдастырушылар мен көрермендердің көңіл күйі көтеріңкі болды. 40-қа жуық қазақ үй тігіліп, жастар алтыбақан депті. Аспазшылар ұлттық дәстүр бойынша қазақ ұлттық тағамдарын атап айтсақ, бұламық, балқаймақ, балқуырдақ, жөргем, өрметөс, жау жүрек, үлпершек сияқты таңсық тағамдар дайындап, көпшілікке дәм татқызды.